Assalamu alaikum, hurmetli körmendir. Eferde Astana'nın medeni ruhani tirşiligin әңгімеге арқау ететін Astana Online бағдарламасы. Бүгінгі мейманымыз күйші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, профессор Жанғали Жүзбаев келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Алдымен күй тақырыбына арналған арнайы сюжетімізді көріп алайық, сосын сұхбатымызды бастайтын боламыз. Күй деген кие, Жанғали Жүзбаев кие қонған дәулескер домбырашы, шертпе күйдің шебері. Саналы ғұмырын екі шектің сырын ұғуға жұмсаған ол осы уақытқа дейін қазақтың шертпе күйлері, шертпе күйдің төрт мектебі сынды бірнеше еңбектер жазды. 50-ге тарта күй орындап, 200-ге жуық шертпе күйдің тарихын білетін күйші Жанғали Жүзбаевтың қазақ өнеріндегі орны бөлек. Бұл күні Жүзбаевтың тұрақты жұмыс орны Астанадағы Ұлттық өнер университеті. Білгенін жас өрендерге үйретіп бағуда. Қаратау шертпесі, бес жорға, назғоныр сияқты техникалық тұрғысынан аса қиын күйлерді Жанғали ғана нақышына келтіріп орындай алатын өнер зерттеушілері жазып жүр. Оның күй тарту машығы бабалардың шертпе күй қайнарынан бастау алып, кейінгі жас домбырашылардың шанағына құйылып жатыр. Алғашқы сұрақты сіздің мерзімді басылымдарда көтерген мәселеңіз бойынша қояйын. Қай күйшілердің мерейтойлары лайықты деңгейде аталмай қалды деген бір сауалыңыз бар екен. Осыны осы жерде айтсаңыз болады. Рас, мен бір-екі жерде, бір-екі сұхбаттарда осы күйшілердің мерейтойы туралы, бұлардың анау елеусіз қалатыны туралы, көңілімнің толмайтыны туралы мен аздап сұхбат бергенім бар еді. Оған себеп болғаны былай әңгіме. Бұдан тура 2 жыл бұрын Мағауия Хамзиннің Қазақстанның халық әртісі, қазақтың күй өнерін алға дамытқан Тәттімбеттің күйлерін Әбікен Қасенов деңгейінгі үлкен де кәдімгі деңгейге жеткізген үлкен кәдімгі ұлы бишіміз, композиторымыз Мағауия Хамзин дейтін кісі дүниеден өткен кеше ғана. Сол кісінің 90 жылдық мерейтойы болды. Сосын мерейтойы болғаннан кейін бізге сол Қарағанды облысынан хабар келді. Біздің жұмыс істеп жатқан Қазақ ұлттық өнер университетінің домбыра кафедрасына. Мағауия Хамзиннің 90 жылдығына байланысты конкурс өткізейік деп жатырмыз. Конкурс Қарағанды қаласы Ақтоғай ауданында өтеді деген сондай. Аудан орталығында. Аудан орталығында. Дұрыс қой, енді туған жеріндегі азаматтар оны әлі келгенше көтеруге тиісті. Бірақ енді 40-қа тарта күй шығарған, атасы Әшімтайдың күйін тартқан, Қыздарбек, Сенбек, Әбдидің, Ағмолда, Мақаштың, Итаяқтың күйлерін тартқан, Тәттімбеттің бес төресін шыңына шығарған Мағауия Хамзинге сол аудандық көлемдегі жаңағы әуесқой домбырашылардың байқауын өткізу бірден көңілім ұнамады, қатты ренжідім өзім. Неге осыны дер кезінде көтермедіңіздер сонда? Дер кезінде көтеруге біз құзыретті емеспіз. Біз Қазақ ұлттық өнер университеті дәстүрлі күйшілердің ғылыми конференцияларын ғана өткізе алады. Содан кейін олардың күй жинақтарын шығарады. Бізде бұл сала жақсы жолға қойылған. Бұны айтуға тиістіміз. Мағауия Хамзиннің мысалы 90 жылдығын біз сондай дәрежеде атап өттік. Одан кейін қарасам Төлеген Момбековтың кеше ғана дүниеден өткен 95 жылдығы, ол да сол отбасы ошақ қасында өтті. Сонымен қатар бұдан 2 жыл бұрын Шымкент музыка колледжінің мұғалімдері бастама жасап, үлкен жаңағы конкурстың ережесін, конкурстың бағдарламасын жасап, біршама жүгіріп жүргені есімде. Сүгірдің конкурсын өткізуге бұл кісілер жаңағы біршама еңбек етті, бірақ неге екені белгісіз, сол конкурсқа рұқсат берілмеді ме, әлде әйтеуір өтпей қалды. Одан хабарым бар. Ал енді кейде бір ойыма келеді өзімнің. Айтқым келеді осындай, мына сіздің эфирді пайдаланып айтып қалуым келеді. Мысалы, біздің қазақтың домбырасында тартылған ең алғашқы күй Ақсақ Құлан екенін өзіңіз білесіз. 13-ші ғасырда. Сол Ақсақ Құлан күйінің шыққаны қазір 9 ғасыр болды. Тура қазір. Мына осындайда мына өзбек, өзіміздің туысқан өзбек халқының
bir özünün ruhani medeniyetine degen bir algırlığı, əbişildigi bizge jetpey jatatın sıyaqtı. Mısalı Alpamıs Batırdı onlar ötkizdi. Ärine Alpamıs Batır on bügül Türk örpağına ortak folklor, o dünya epos bolğanı menen onun negizi köp aytılğan türü, köp aytılğan nusqaları Kazakistan'da, Karagalpakistan'da bolğan. Negizi eposın negizi. Ärine özbekke ortak emes demeyimiz, olarga da ortak toğın. Bırak olar ötkizdi. Әлемдік деңгейде. Егер тура сол Алпамыс Батыр сияқты жаңа жырды өзбектер сондай ұлағаттап жатса, үлкен тойлап жатса, үлкен жаңадай шара мәдени шара өткізіп жататын болса, неге бізге Ақсақ құланның шыққанына 9 ғасыр болды деген үлкен ғылыми конференция болмаса үлкен кәдімгі конкурс өткізбеске? Себебі Ақсақ құлан күйінің тараулары біздің қазіргі бізге жетіп отырған тараулары кет болған күйлер. Кетпуға бейдің күйлері қазір 15 шақты біздің осы қазақ халқында тартылады. Сол Ақсақ құлан жошыған аңызы Татарстанда бар, татар фольклорында, башқұрт фольклорында бар. Башқұрттар керек болатын болса, оны сыбызғымен орындап та береді. Мына тұрған өзіміздің Шығыс Түркістандағы біздің қандастарымыздың арасында сыбызғыда жаңағы сосын домбырада, үш шекті домбырада орындалатын көптеген күйлер бар. Осы Ақсақ-құланның тараулары бұлар. Аңыздар да әртүрлі айтылады. Егер осындай бай мұрамыз болатын болса, бұл күйдің тарихын тереңдетуге керек қой. Сондықтан бұны да атап өтсе кеш болмаса. Кез келген мәдени дамуды қозғаушы бір күш болады. Ол күш ақша емес. Ол күш рухани намыс. Шындығында, шын мәселесінде Қазақ мәдениетінің, қазақтың дәстүрлі күйшілік, әншілік мәдениетін соның жолында жүрген азаматтардың, оның ішінде мен де бармын, осылардың мына қоғамдағы жетекші жолға шыға алмай, жаңағыдай шығармашылыққа келгенде жасықтық танытатыны, ол рас, оны көпшіліктен оны жасыруға болмайды. Себебі қазір тек қана ән өнерін алайық. Ән өнерінде дәстүрлі әннің құлағын ұстап отырған адамын, мен мына мектептің өкілі едім дейтін азаматтардың артымыздан ерген інілеріміздің қарындастарымның көбісін шығармашылығымен мен таныспын. Бұлардың көбісі иә солай едік деп айтады да, дәстүрлі музыкадан нанның аз түсетінін білетті, бұлар бірден жаңағы танымал музыка арқылы әрекет жасап тойларға барып жаңағыдай сөйтіп жүреді, пайда табады. Бұл да енді оларды сөгуге де болмайды бір жағынан. Есіңізде бар шығар, Өзбекәлі Жәнібековтің Тұяқаев сияқты азаматтардың, Болат Сарыбаев сияқты, Нұрғиса Тілендиев сияқты кісілердің заманы есіңізде бар шығар. Қазақтың рухани мәдениеті, қазақтың төл тума мәдениеті шарықта баспанға көтерілген заман болды. Ал жаңағыдай бұқаралық музыка, арзан музыка, олардың бәрі босағадай. Бір кездегі Жарқын Шәкәрімовтің, бір кездегі Саян Ағымолданың үлкен-үлкен мына дәстүрлі күйшілік, әншілік өнерге арналған үлкен-үлкен өзекті бағдарламалары тоқталды қазір. Берідегі, мысалы Абдулхамид Райымберген ағамыздың жасаған көптеген мына ғылыми танымдық керемет дәстүрлі музыкаға арналған арнайы бағдарламалар, телеарналары да жүретін. Қалуғын сағына күтіп отыратын. Мазмұнды, тарихи, кәдімгі шеменді күйлер, шеменді әндер бізден көп шыққан. Олардың бәрі өңделіп қазір клубтық деңгейге дейін түсіп кеткен, ол сізге де бізге де жасырын құбылыс емес. Бұған бір тоқтам түбінде болуға тиісті. Әйтпесе ол бізден кейінгі буынға, бізден кейінгі қазақтарға, солардың заманына үлгі болып кетуі мүмкін. Жалпы бізде қанша күй бар? Ақселеу Сейтімбек ағамыз осы күй саласын өте терең зерттеген аса бір білгір ағамыз болды ғой. Сонда сол кісі айтатын, түбіне жете алмадым, бірақ біздің қолымыздағы, біздің мұрағаттағы күйлерім 5000-нан асып жығылады екен біздің қолымыздағы материал деді. Ол кісі тектен тек айтпайды. Ал енді 1000 күй деген, мысалы мен сізге айтайын, Атырау, Орал, Ақтөбе, Маңғыстау, біздің мына батыс Қазақстанда кәдімгі күйшілік төкпегідің дамыған мектептерін алып қарайтын болсақ, осылардың күйлерін қазір зерттейтін болса, бұлар 1000 күйден асып кетер еді.
5000 аз ба, көп па жалпы бизде күйіміз? 5000 деген күй, біздің бір халыққа ол аз мүлік емес әрине. Аз мүлік емес. Бірақ, оның сыртында жатқан күйлер бар ғой. Мысалы, сол кезде Ақсай Өсейдімбеков ағамыздың айтқанда, мына қазақтың даласындағы қазақ мемлекетінің ішіндегі күйлер, тартылған күйлерді айтты. А енді өзіңіз қараңыз. Бейсенбі күйшінің мектебі қазіргі мына Шығыс Түркістанда жатыр, Қытай мемлекетінің өзінде. Ол жердегі күй қоры деген соның өзі 1000 күйден асып кетеді. Баян өлгейдегі біздің кәдімгі күйшілік мектеп бар, үлкен. Кәдімгі дамыған мектеп, сыбызғы менен домбыраға ортақ кәдімгі тартыла беретін аса бір әуезді күйшілік мектеп сол жақта жатыр. Оның сыртында Ресей территориясында жатқан күйшілік мектеп бар, үлкен күйшілік мектеп. Ол анау біздің қазақ ноғайы айырылған бір алағайда бұлағай заман болды ғой. Сол кездегі күйшілік мектеп сол жерде сақталып қалған. Ол мына Астрахан жері. Ол Астрахан деген қазіргі біздің Құрманғазы бабамыздың жатқан жері. Кешегі дүниеден өтіп кеткен күй қаған атанған Арыспай Ғабдиевтің туған жері. Сол жердегі күйшілік мектептің мүлкін санайтын болсақ, олар да мыңнан асып жығылады. Ал енді Жетісудағы күйшілік, Алтайдағы күйшілік, Арқадағы күйшілік, бұлардың бәрі жеке-жеке мың күй болатындай дәрежеге жеткен сондай бір жетілген күйшілік мектептер бар. Әрине, мына мәдени мұра бағдарламасымен ол мың күйдің шыққаны ол халық сүйсінетіндей үлкен жұмыс бол, үлкен зерттеушілік жұмыс. Бірақ ол тоқтап қалуға тиісті емес. Ал енді мына Қарша Ахмедияров, Айгүл Үлкенбаева, өзіңіз жеке орындауда күйдің құпиясын ашқан күйсіздер деп біз білеміз енді негізінде. Қазіргі кезде осы тұрғыдан сабақтастық үзіліп бара жатқан жоқ па? Жастардың арасында әсіресе. Жеке орындауда шертпе күй, төкпе күй емірене тартатын жастарымыз қазір бар ма? Орындаушылықтың тамаша үлгісі болады. Жаңа күйшілік мектептің үлгісі бір бөлек. Сол күйшілік мектептің озық өкілдері болады. Олар өзінің орындаушылық мәнерін қалыптастырады. Сол мәнер қалыптасқаннан кейін ол үзілмей жалғасып отырады. Мысалы біз сіздің айтып отырған сөзіңіздің төркіні дәстүрлі күйшіліктен айырылып қалдық па, жоқ па деген. Иә. Біз айырылып қалғанымызды сөз жоқ мойындауға тиістіміз. Себебі кейде ұрпақтары жалғастырып алып кетеді. Болмаса мектепті алып жүретін жастарымыз алып кетеді деген әңгіме ғой мен айтып отырған. Қазіргі кезде мысалы басқа күйші бір төбеде Шәміл Әбілтаев ағамыз бір төбе. Төкпе күйде де шертпе күйде де ол кісі алаламай жеті мектеп, қазақтың күйшілік мектебінің жеті мектебінің мәнерінде таза күй тартатын және таза күй шығаратын адам азамат ағамыздың бірі. Бұл кісінің мәнерін естіген кезде бұл кісі мына біздің қазіргі домбырашылық жағдаятымыздан бөлек екенін бірден бір қаққанынан білуге болады. Себебі Құрманғазының ұстазы Ұзақ болатын болса, Құрманғазы Ұзақтан ары қарай мысалы Махамбеттер күйші болды. Махамбет мысалы Ұзақтың кезі, одан Құрманғазы, одан Дина, Мәмен, ал Мәменнен кейін Қалижан Тілеуов. Қалижан Тілеуовтың тікелей шәкірті осы кісі. Яғни бұл кісі анау ертеден келе жатқан далалық, сахаралық дәстүрлі мектептің кәдімгі бірден бір өкілі болып қалып отыр қазір. Мына Арал өңірінен бастап Ақтөбе жеріне дейінгі, арғы жағы Орынборға дейінгі жерде, бер жағы Қарақалпаққа дейінгі жерде Шалмырзаның, Қазанғаптың, Үсен Төренің үлкен бір мектебі қалды. Сол мектепті насихаттайтын тікелей дәстүрлі мен екі ақ күйшіні білемін. Абдулхамид Райымберген, сосын Бақыт Басығараев ағамыздың белінен шыққан баласы Еділ Басығараев. Бұл екеуі сол Қазанғап мектебінің кәдімгі шырақшысы болып қалып отыр. Бұдан кейін бола ма болмай ма, бұл да бір мәселе. Мысалы шертпегіде Әбікен Қасеновтың, Мағауия Хамзиннің, Аққыздың, Әпике Әбенованың, Сүгірдің, Төлеген Момбековтың, генерал Асқаровтың, Жаппас Қаламбаевтың қалыптасқан үлкен бір мәнері бар. Бұлардың бәрі жеке-жеке бір-бір мектепте болады. Бұл мектептерді ұстап отырған күйшілер ақырында бар енді, бірақ дегенмен ақырындап кетіп бара жатыр. Орал Исатаев дейтін кісі болды. Қыздарбек күйлерінің тартудың шебері.
кешегі сылқымыз деген күйді осы қазақ музыкалық қазынасына алып келген. Дәулетбек Сәдуақасов деген ағамыз кеше жаңағы мың күйге мың Қыздарбектің, Сенбектің, Әбілдің, Мақаштың күйлерін, Әбікеннің күйлерін, Тәттімбеттің күйлерінің керемет нұсқаларын жазып кеткен кісі. Пазыл Тұтқабеков деген ағамыз бар. Мына Жаңарқа көшілік мектебінің ірі өкілі. Бұл кісі де қазір енді шау тартып қалды. Бұл кісілердің жаңа өнерін ары қарай жалғастыратын орындаушылық мәнерін алатындай жастарды мен әзірге көріп отырған жоқпын. Сол сияқты Мағауия Хамзиннің де жаңағы. Әрине әуестенушілер бар, тартатындар бар. Бірақ бұның бәрі ғылыми түрде зерттеліп, зерделеніп, соңына түсіп кәдімгі. Сондай болып дамуы. Ғылыми түрде дамуы азайып бара жатыр деп айтамыз. Азайып бара жатыр деп айтамыз. Енді жалпы күйші бар да, күй шығарушы бар. Негізінде. Неге соңғы кездері орындаушылықпен шектеліп қалып жатырмыз? Күйшілер азайып баратқан сияқты. Бұл да бір мәселе. Күй шығарушылық деген бұл күйшілік саладағы, күйшілік өнердегі бұл шығармашылықтың шыңы. Бір жылдары көшедегі қазақтардан сұрау салып бір журналист осы күй мәселесін қозғап, әрбір өтіп баратқан жолаушылар тоқтатып сұраған ғой, сіз күй тыңдайсыз ба, сіз күй білесіз ба, қандай күйшіні танисыз деп. Көшедегі енді оның ішінде әртүрлі саланың адамдары бар. Оқымысты адамдар бар, күй танитын адамдар бар, болмаса күйді жақсы тыңдайтын адамдар бар, мүлде тыңдамайтын адамдар бар, әуесқой тыңдаушылар бар дегендей, жастар бар, үлкендер бар, орта буын бар деген бәрінен тыңдап сұраған кезде бұл кісілер таңғалып. Я қандай осы замандағы күйшілерден білетіндеріңіз бар ма десе, Әбдімомын Желдібаевты оның Ерке сылқымын білемін депті. Сосын Секен Тұрсыбековтың Көңіл толқынын білемін депті. Енді осы аталған екі композиторға бұдан артық құрметтің керегі жоқ негізінде. Бірақ бұның артында бір өкініш бар. Күй шығару өнері тоқтады. Бірақ онда күйдің әуезі де жоқ. Басқа формалар дами бастады. Мысалы симфониялық күй деген сияқты. Камералық күй, оркестрге арналған күй. Бұлардың бәрі де күй. Әрине бұлар болмасын деп отырған жоқпыз. Бұлар болсын. Бірақ жеке күйшілік, кәдімгі жеке мынау қазақтың төкпе күйі мен шертпе күйінің үлгісі кейінгі ұрпаққа кету үшін қазақ халқының күйшілері күй шығаруға тиісті. Күйді тыңдайтын құлағы азайып кетті. Қазіргі кезде керек болатын болса қазақтың ең бір тамаша дәстүрінің бірі тойдың өзіне күйді тыңдау шектелді, болмаса азайды. Енді болашақта үміттенеміз жастардың арасынан енді күй шығарушылар шығатын шығар деп ойлаймын. Көрерменге айтайын деген бір ойым, жер-жердегі біздің қазақтың мынау күйшілік мәдениетін қалыптастырған адамдарды ұлағаттап жүруге тиістіміз. Және олардың әр түрлі мәдени іс-шараларын жасап, олардың жаңағы мерейтойларын жасауды ұмытпауымыз керек. Біздің қазақ музыкасында, оның ішінде қазақтың күй өнерінде белгілі бір тарихи кезеңдер болған. Сол тарихи кезеңдерді зерттеуге арналған ғылыми конференцияларды ұйымдастыру керек. Мысалы, біз айтамыз, орта ғасыр музыкасы дейміз, болмаса Алтын Орда дәуіріндегі күй өнері дейміз, болмаса Ноғайлы кезеңіндегі, қазақ пен Ноғай айырылған кездегі күйлер дейміз. Бірақ олардың бәрінің зерттелуі қайда? Олардың бәрінің талқылауы, ғылыми мақалалар жазылуы, осының бәріне мұрындық болатындай іс-шаралар көп болса екен деймін. Уақыт тауып бізге келгеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған күйші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері профессор Жанғали Жүзбаев болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі жүздескенше сау-саламат болыңыздар.